Түркістан облысында нөсер жаңбыр салдарынан өзендер арнасынан асты. Төлеби, Қазығұрт, Сайрам, Ордабасы және Бәйдібек аудандарында жүздеген үйге су кіргені белгілі болды. Тасқынның шеті Шымкент қаласына да жеткен. Ағыстың қаттылығы сонша ауыл арасындағы көпірлер қирап, асфальт опырылып жатыр. Зардап шеккендер жоқ. Түннен бері аймақта халықты қауіпсіз жерге көшіру жұмыстары қолға алынған. Облыс әкімі Өмірзақ Шөкеев халықпен кездесіп, барлық жәрдем берілетінін жеткізді. Алдымен топан, енді тасқын су. Түркістандықтар күтпеген апаттан есеңгіреп қалғандай. Ең көп зардап шеккен Төлеби ауданының тұрғындары. Нөсер жауыннан Қасқасу өзені арнасынан асты. Аулалар су астында қалып, 260 отбасы эвакуацияланды. Ірілі ұсақты мал суға кетті. Төрт көпір қираған. 27 үй құлауға шақ тұр. Ауданда төтенше жағдай жарияланды. Сіздер әміріңіздер, көмектесеміз бәріне. Бұл жерде 26 үйді жаңағы су кірген ауласына. Ауласына маскат жасауға көмектесеміз. Кейін ол жердегі бәрін қалпына келтіруге көмектесеміз. Құлаған үйлер болса, бірен саран орнында тұрғызып береміз. Бәрі бір күнде. Таудан еңіске қарай арқыраған судың екпінінен Шымкент іргесіндегі Елтай ауылының халқы да зардап шекті. Мұнда да қатты жауын. Арықтарға сыймаған қызыл су айналаны жайпап, 60-тан астам аула шаруашылық нысандарын басты. Жүздеген тұрғын жақын маңдағы мектептерге көшірілді. Толассыз жауынның салдарынан Сайрам мен Қазығұрт аудандарында ондаған үйдің ауласына су кірген. Тұрғындар қолына ілінгенін алып кетіп жатыр. Міне су кешіп келе жатырмыз. Мына жерде бірнеше үйлер мен огородтардың су алып кетті. Құзырлы органдар тасқын суға тосқауыл болуға барын салып жатыр. Апаттан зардап шеккендер жоқ. Жағдай толық бақылауға алынып, келтірілген шығын есептелуде. Нысаналы ғыл ұлттық арна.